Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Сіздермен бірге ақпараттық технологиялар және қауіпсіздік кафедрасының доценті Даненова Гүлмира төлемдейді. Информатика мамандығының студенттеріне арналған пән жүйелер мен кешендерді модельдеу. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы жаппай қызмет көрсету жүйелерінің теориясы. Мақсаты мета деңгейдегі математикалық модельді алу әдістемесін талдау. Дәрісіміздің жоспары. Бірінші, жүйелік деңгейде объектілерді жобалау. Екінші, ең қарапайым жаппай қызмет көрсету жүйесі. Үшінші, жүйеде транзакцияның болу уақытын модельдеу. Төртінші, қарапайым жаппай қызмет көрсету жүйесінің модельдеу алгоритмі. Дәріс бойынша біз осы төрт бөлікте тақырыптарға тоқталып шығамыз. Жүйелік деңгейдегі жобалау объектілері. Жүйелік деңгей объектілері болып, өндірістік қондырғылар, көлік жүйелері, компьютерлік жүйелер мен желілер, автоматтандырылған жобалау және басқару жүйелері сияқты күрделі жүйелер табылады. Қызмет көрсету процесі ретінде олардың табиғи, экономикалық, өндірістік, техникалық және басқа жүйелерінің жұмыс процестерін сынауға болады. Мысалы, белгілі бір кәсіпорында өніммен қамтамасыз ету ағындары шеберхананың, зауыттың, құрастыру желісіндегі бөлшектер мен компоненттердің ағымы, қашықтықтан компьютерлік ақпаратты өңдеуге арналған сұраулар, терминалдар және тағы басқалар айтуға болады. Бұл мысалды көптеп келтіре беруге болады. Бұл жағдайда мұндай объектілерді пайдаланудың сипаттамалық белгісі қызмет баланстарының кездейсоқ пайда болуы және кездейсоқ уақытта қызметті аяқтау болып табылады.
яғни олардың жұмыс процесінің практикалық сипаты. Үздіксіз стохастикалық процестердің ерекшеліктері. Кезек жүйелерін типті ретінде пайдалану мысалы қарастырайық. Оны куб схемалар деп атаймыз. Жаппай қызмет көрсету жүйелер жұмысының процестерін рәсімдеу үшін кезек теориясында және әртүрлі қосымшаларда дамыған МС класы олардың мәні сервистік процестер болып табылады. Жүйелер жұмысының процестерін талдау. Бұл қосымшаларда бұл жүйе арқылы талаптардың ағымын зерттеумен байланысты. Талаптар немесе транзакциялар деп аталады. Осындай күрделі жүйелерді жасаушылар ең алдымен жобаланған жүйенің өнімділігі, оның өткізу қабілеттілігі, жүйеде сұраныстарға қызмет көрсету ұзақтығы, арасындағы үзілістер, және жүйеде қолданылатын жабдықтардың тиімділігі сияқты параметрлерге қызығушылық танытады. Қарапайым жаппай қызмет көрсету жүйесі. Қарапайым жағдайда жаппай қызмет көрсету жүйесі бұл кірістердегі қосымшалар кезегімен бірге қызмет көрсететін машина деп аталатын құрал. Құрылғы деп болады. Неғұрлым жаппай қызмет көрсету жүйесі көптеген өзара байланысқан қызмет көрсету құрылғыларынан тұрады. Қарапайым жаппай қызмет көрсету жүйесі мына схемада келтірілген. Мұнда генератор заказов, тапсырыстар генераторы. Түскен тапсырыстарды осы жерде өңдейді. Келесі накопитель жинақтаушы. Бұл жинақтаушыда бір уақытта n тапсырысқа дейін қабылданады. Осының ішінде жинақталды. Келесі канал. Бұл қызмет көрсету аппарат. Қызмет көрсету аппарат. Келесі бізде шығару.
бұл тапсырыстарды шығаруға қатысады. Қызмет көрсетіледі, одан кейінгі нәтижелері тапсырыстарды шығаруға қатысады. Қарапайым жаппай қызмет көрсету жүйесі. Жаппай қызмет көрсету жүйесінің жағдайы оны құрайтын объекттердің күйлерімен сипатталады. Жаппай қызмет көрсету жүйесінің күйлері гүлдік мәндермен көрінеді. Оның мәндері ақиқат, шын немесе жалған деп түсіндіріледі. Және оған істеріндегі кезектің ұзындығы. Жаппай қызмет көрсету жүйесінің күйін сипаттайтын айнымалылар күй айнымалысы. Немесе фазалық айнымалылар деп аталады. Қызмет көрсету кезектерінен шағымдар таңдалатын ереже сервистік тәртіп деп аталады. Ал қызметте басымдық құқығын білдіретін шама басымдық деп аталады. Қарапайым жаппай қызмет көрсетуге басым емес пәндерде барлық транзакциялар бірдей басымдыққа ие. Артықшылық емес пәндер арасында ең танымал пәндер бірінші келу, бірінші қызмет. Соңғы келу, бірінші қызмет. Және кезек билеттерін кездейсоқ таңдау арқылы. Басымдық пәндерінде бірінші кезектегі қосымшалар үшін оған енгізу кезінде бөлінеді. Басымдылығы төмен кезектен шағын қызметке жүгінеді. Егер басымдықтары жоғары кезектер бос болса, және де абсолютті, салыстырмалы, онымен қоса динамикалық басымдықтар бар. Ол абсолютті басым кездегі бір кездейсоқ жұмыс істейтін оа кірісіне келіп түсетін шағым басталған төменгі басымдықты қанағаттандыруға кедергі келтіреді. Салыстырмалы басымдық жағдайда дұрыс болмайды. Бірінші кезектегі шағым бұрын басталған қызметтің аяқталуын күтеді. Бағдарлама жаппай қызмет көрсетуде болған кезде динамикалық басымдықтар өзгеруі мүмкін.
жаппай қызмет көрсету жүйесін модельдеу. Жаппай қызмет көрсету жүйесі мінез құлқын зерттеу барысында эксперимент тапсырмасына сәйкес кез келген қажетті қосымшаларды енгізу кезінде жаппай қызмет көрсету жүйесі сипаттайтын айнымалылардың уақытқа тәуелділігін анықтау, жаппай қызмет көрсету жүйесі модельдеу деп аталады. Модельдеу модель уақытында бір уақытта немесе тезделікпен болатын оқиғаларды репродукциялау арқылы жүзеге асады. Бұл жағдайда оқиға кез келген фазалық айнымалы шаманың өзгеруі фактісі ретінде түсініледі. Жүйеде транзакцияның жаудың уақытын модельдеу келтірілген. Куб схемасын қарапайым квест модельдеу салында қолдану ерекшеліктерін қарастырайық. Қосымшаның генераторы қажетті заңға сәйкес қосымшалар жасайды. Кезектің ұзындығы шектелмеген дейік. Кезекте қойылған шағымдарға қызмет көрсету тәртібін орнатайық. Ол тәртіп бұрын келді, бұрын қызмет етті. Егер сервистің бірінші клиентінің келген сәті болса, тұтынушы бұдан кететін уақыт. және тау-HI параметрлері және талаптардың туындау және қызмет көрсету заңдарына сәйкес анықталады. Куб схемаларын анықтау үшін жүйеде әртүрлі түсініксіз жағдайдағы шағымдардың ережелердің жиынтығын анықтайтын. Оның жұмыс істеу алгоритмін сипаттау қажет. Белгілі бір нақты жүйеде процесті көрсететін қосымшалардың анық еместігі басым кластарды енгізу арқылы ескеріледі. Статикалық және динамикалық басымдықтарды салыстырмалы және абсолютті басымдықтарды ажыратыңыз. Бір жұмысының алгоритмін қарастыру кезінде HI және KI қосымшаларына сәйкес келетін ережелер жиынтығын көрсету керек. NI ішінде не толып кету ережелері, не шығу ережелері. KI
шу бағыттар мен бағыттарын таңдау ережелері. КИ арналарын бұғаттау ережелерін орнату қажет. Q схемадағы шағымдардың мінез-құлқына арналған мүмкін болатын алгоритмдердің барлық жиынтығын А шағымдарының әрекеті үшін алгоритмдердің белгілі бір оператор ретінде түсінуге болады. Жүйеде транзакцияның болу уақытын модельдеу. Тең 0 болғанда, онда тау HI ұтылған тау KI алынған UI болса мүмкін. Онда егер Т бізде 0-ге тең болса, онда бізде мына өрнек есептелінеді. Егер тау HI ұтылған тау KI алынған UI шын 0-ден болса, онда бізде ол өрнегіміз 0-ге тең. Жаңағы өрнекті схема түрінде қарастырсақ, егер оң мәні болған кезде, болғанда 0-ден, онда бізде мына жағдай қарастырылады. Ал егер кіші болса 0-ден, оның мәні 0-ге тең болған жағдайды мына графикалық интерпретациясынан көре аламыз. Жаңағы берілген өрнектің графикалық интерпретациясы. Қарапайым жаппай қызмет көрсету жүйесін модельдеу алгоритмі. Бұл төрт этаптан тұрады. Бірінші этап. Кез келген μi кез келген мән. Және типті. Екінші тау KI анықтау. Үшінші этап. Тау HI анықтау. Төртінші этап. Y-ді есептеу. Осы алгоритм бойынша қарапайым жаппай қызмет көрсету жүйесі жұмыс жасайды. Қарапайым жаппай қызмет көрсету жүйесін салынан да көріп отырғандай, модельдеу үшін жүйеде болып жатқан оқиғаны синхрондау және келесі болатын оқиғаларды анықтау алгоритмін жасау қажет. Болашақ оқиғалардың тізімін барлық генераторларын сервистік машиналар үшін қолдан тұратын оқиғаның әдісін қолдана отырып модельдің уақытын алға жылжыту ыңғайлы.
жаппай қызмет көрсету жүйесінде ағымдағы оқиғаның пайда болу сәті без уақыттың минималды мәнімен анықталады. Жүйенің жұмысына тікелей әсер ететін оқиғалардан басқа SPS статистикалық ақпаратты басып шығару уақыты мен модельдеудің аяқталу уақытында жазады. Келесі видеодан жаппай қызмет көрсету жүйесінің мүмкіндіктерін қарайық. Видео дәрісте толық ақпарат қарастырылған. Енді соған назар аударайық. A system dynamics model starts with a diagram showing the structure of a system. You don't need to learn a new programming language, you just need to identify how the parts are connected and input some basic math functions such as adding, subtracting, multiplying, and dividing. Key stocks or accumulations are identified with the box. These stocks can go up and down based on their flows or rates of change. The advantage to moving from a stock flow diagram to a running model is that you can see what happens to the accumulations in the system over time. So the diagram isn't just a static picture of a system, but rather it becomes dynamic, like a moving machine or organism. Here's a simple example. Let's say we have a population of deer. The number of deer are represented as a stock. They can be born, adding to the population, and they can die, subtracting from the population. How many are born depends on two factors: how many deer there are and the birth fraction, that is, the percentage of deer that will give birth in any given year. How many die depends on two factors: how many deer there are and the average lifespan. To keep it simple, let's say that we'll have 100 deer to start, and that the birth fraction will be about 20% of the total deer, 0.2. That takes into account that about half of the population will be female, and some of those females will be too young or too old to give birth. To figure out the number of births in any given year, we multiply the number of deer by the birth fraction. Again, to keep it simple, let's say the lifespan of a deer will be about 5 years. To figure out the number of deaths in any given year, we divide how many deer we have by the lifespan. So on average, 1/5 of the deer would die in any given year. Can you guess what will happen to the deer population given this simple structure and set of rules? Let's find out. Notice that the deer population stays exactly the same for 20 years. Now let's make a simple change. We'll change the lifespan to 10 years so the deer will live twice as long. What do you think will happen to the deer population? Even though the birth fraction is the same, more deer are born because fewer deer die. This allows the population to grow over time.
Let's try one more option. We'll reset the lifespan back to 5 years and then lower the birth fraction. What do you think will happen now? Now notice that the deer die out because fewer are born each year than die. This is a very simple model, and we can explore questions about what would happen if the initial population was higher or lower, if the birth fraction was higher or lower, and if the lifespan was higher or lower. Yet this model is very limited. Let's say there was a problem with the deer population. Perhaps there are too many or too few deer. We can add other aspects that affect the population in order to understand the problem and consider leverage to improve the situation. These might include elements like food for the deer, predators, and more. To create some of your own models, check out the book Model Mysteries that includes fun, step-by-step instructions and examples throughout. Thank you for watching this short introduction to system dynamics models, brought to you by the Creative Learning Exchange. Queuing theory is mainly mathematics. The standard approach is to model the evolution over time of the number of customers in the system as a random process. The mean performance of the system is then obtained from an analysis of the steady-state regime of this random process. The first step of this modeling is to characterize the system. The system has different characteristics. First of all, we have to characterize the arrival process of customers. In other words, the way customers arrive in the system. The customer arrival process is often modeled as a Poisson process. Then, we have to characterize the service duration, meaning the time which is required to serve each client. Note that the service duration is often modeled as an exponential law. It's also necessary to specify the number of servers, since different servers can work in parallel and take on different customers. Customers can wait in a buffer if all the servers are busy. So we have to define the total maximum number of clients in the system, including the clients that are being served and the waiting clients. And finally, we have to clarify the scaling policy, or the order in which customers access servers. The most common policy being FIFO, first in, first out, meaning that customers access the servers in the order in which they arrived. In other words, first come, first served. Let's go back to the characterization of customer arrivals. The arrival process is a point process, meaning a set of points on the timeline. Each point, denoted as Ti on this graph, represents the arrival time of customer number I. The inter-arrival time denotes the time between two consecutive customers. It's noted here as Ui, which is equal to Ti plus 1 minus Ti, and represents the interval between the arrival of customer I and the arrival of customer I plus 1. In simple models, it is assumed that the successive inter-arrival times, or U1, U2, U3, etc., are mutually independent and that they follow the same probability distribution. In this case, the customer arrival process is therefore fully characterized by the law of inter-arrival times. It's very often assumed that the law of successive inter-arrival times is an exponential distribution whose parameter is classically denoted as lambda. The probability that the inter-arrival time Ui is greater than a given threshold U is thus equal to the exponential of minus lambda U. In this case, when the inter-arrival times are independent and identically distributed according to an exponential distribution with parameter lambda,
The arrival process is said to be a Poisson process of rate lambda. Lambda is called the arrival rate. It represents an average number of customer arrivals per time unit. So its unit is the inverse of the time unit. For example, customers per second. Reciprocally, the average time between two consecutive arrivals equals 1 divided by lambda and is stated in, for example, seconds. Бақылау сұрақтары. Бірінші, жүйелік деңгейде жобалау объектілері қандай? Екінші, қарапайым жаппай қызмет көрсету жүйесі негізгі блоктары қандай? Келесі бақылау сұрақ. Жүйеде транзакцияның болу уақытын қалай модельдеуге болады? Соңғы сұрақ. Қарапайым жаппай қызмет көрсету жүйесі модельдеу алгоритмін жазыңыз. Студенттердің өздік жұмысын орындауға арналған тапсырмалар. Жүйелік деңгейде объектілерді жобалау. Ең қарапайым жаппай қызмет көрсету жүйесіне тоқталыңыздар. Жүйеде транзакцияның болу уақытын модельдеу. Қарапайым жаппай қызмет көрсету жүйесі модельдеу алгоритмі. Әдебиеттер тізімі. Осы тақырып бойынша мына берілген әдебиеттер тізімінен қосымша материалдарды оқып, білімдеріңізді жетілдіре аласыздар. Назарларыңызға рахмет.